Қасыңыздағы бір досыңыз қателесіп қалған болуы мүмкін, бір күнә жасап қойған болуы да мүмкін да. Сізді куә қылып Алла тағала әдейі сынауы мүмкін. Куә қылды да не істер екен, осыны көрейікші, бір тақуа болып кеткен жоқ па екен деп. Сол кезде соның қателескен нәрсесін Алла сенің де менің де жамандығымды жасырсын. Мен саған не жақсы көрсем, соны өзіңе де жақсы көрем. Ақырет үшін деп сол жерде отырып, онымен насихат айтып, жүрегін қозғап, жан дүниесіне кіріп, бәлкім ол сол қателіктен кейін ешқашан енді сондай бір үлкен тәубаға, ерекше бір қасиетке, тақуалыққа нәсіп болатын шығарған. Сенің бір насихатың керек шығар сол жерде деген дейді. Міне сол кезде де ана күнәні жек көруіңізбен оны қоса жек көріп, араласпай қойып жүрмеңіз. Жаңа Мистақтың өзіне де бере бер деп отыр ғой. Сіз қоғамда ешқашан жаңағы сахабалар сияқты адамдар болады деп, күллі қоғам сондай адамдар болады деген арманнан үзіліңіз. Бұл адамдар осындай болады. Мұхаммед пайғамбардың үмбетінің ішінде неше түрлі болады. Алла тағала рахымдылықты өзіне жазған. Күнә қателік істемей сүрінбейтін мұсылман болмайды. Міне соның бәрінде де сізде жаңағындай біреу келіп өзінің айыбын, бір нәрсесін айтып жатса да, соны жақсы көріңіз ол кісіні. Жақсылық қалаңыз оған. Мен емес оның есепшісі, мен емес оған ол нәрсені реттейді. Ол Құдайдың хақысы да, Алланың алдына кірмейміз, ол жерге озбаймыз. Ол оның рахымы, оның рахымының қасында біз не ол? Сондықтан да жақсы көргеннен кейін біреуді Алла тағала сол қағиданы қойып беріп жатыр бізге. Алла үшін жақсы көр.